депутат болу биік мансап емес, бұл зор жауапкершілік пен маңызды міндет. 8-ші сайланған ел парламентінің бірінші сессиясын ашқан мемлекет басшысы депутаттардың жаңа құрамына бірқатар міндеттер жүктеді. Заң шығарушы орган халықтың әл-ауқатын арттыратын құжаттарды қабылдауға басымдық беруі тиіс екенін қадап айтты. Қос палата бірлесіп сот пен құқық қорғау жүйесінің заңнамасын жетілдіруді жалғастыруы тиіс. Тағы бір жаңашылдық: ел премьер-министрінің кандидатурасын сайлауда жеңіске жеткен Аманат партиясы ұсынады. Популизмге, жеке бастың мүддесін көздеуге жол бермеу керек. Парламент пен мәслихаттар әрдайым бірлесе жұмыс істеуі қажет. Сонда мемлекет саясаты барынша үлесімді болады. Жергілікті биліктің шамасы келмейтін ауқымды мәселелерге орталық дер кезінде көңіл бөледі. Реформалардан кейін депутаттардың өкілеттігі біршама кеңейді. Қос палатының жұмысына бірқатар өзгеріс енгізілді. Бұрын заң жобасын мәжіліс мақұлдап, сенат қабылдайтын. Енді заң қабылдау құзыреті мәжіліске берілді. Саяси бәйгеден озған халық қалаулылары айтылған сөз атылған оқпен тең екенін жақсы түсінеді. Саяси мінберге жаңадан келген депутаттар мәжіліс қабырғасында қандай мәселелерді көтермек? Бұның алдында үкіметте жұмыс істегеннен кейін менде бірнеше заң жобалары да дайын деп айта аламын. Денсаулық сақтау саласының қызметкерлері бар. Олардың да мәртебелерін көтеру керек. Біздің мәдениет саласының қызметкерлері, әсіресе кітапханашылар бар. Оларға да көмектесу керек. Қазіргі таңда нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы толығымен ескірді десек те болады. Өйткені ол жердегі шаршы метр үйдің бағасы барлығы сәйкес келмейді. Сәйкесінше сапа да сәйкес келмейді. Соның барлығын өзгерту керек. Мына балабақша мен мектептердің жетіспеушілігі, алысқа барып қажет жоқ. Мына Астана қаласында бүгін Астана қаласы өсіп жатыр. Халық тұрғындарының саны артып жатыр. Сондықтан айтайын деген, Астана қаласында жетіспеушілігін айтып тұрмын біріншіден. Қазақстан халқына адал қызмет етуге, Қазақстан Республикасының тұтастығы мен тәуелсіздігін нығайтуға, оның конституция мен заңдарына қатаң бағынуға, депутаттың өзіме жүктелген мәртебелі міндеттерін адал атқаруға ант етемін. Халыққа берген уәдесін депутаттар ата заңға қолдарын қойып тұрып антпен шегендеді. Енді сөздерін іспен дәлелдейтін сәт. Орындай алмаса, өзі берген мандатын халық қайта қайтарып қала алады.